облыс тұрғындарының игілігі үшін сыбайлас жемқорлықты жою. Дәл осы мақсатта ашылған адалдық алаңы жобалық кеңсесі атқарған жұмыстарды қорытындылады. Екі жылға жуық уақыт бұрын ашылған кеңсе бүгінге дейін біршама бармақ басты. Көз қысты әрекеттердің алдын алуға айтарлықтай атсалысқан. Сонымен қатар болашақ ұрпақтың санасын жемқорлықтан таза ұстау негізінде өңірдегі 61 колледжде саналы ұрпақ жобалық кеңселері құрылған. 2018 жылдың 13 желтоқсанда Түркістан адалдық алаңы аймақтық жобалық кеңсесі ашылған болатын. Басты мақсат облыс тұрғындарының игілігі үшін сыбайлас жемқорлықты жою. Кеңсе жанынан әр сала бойынша бірнеше жобалар қолға алынды. Барлық жобалар азаматтармен тығыз байланыста жұмыс жасауға бағытталған. Билік институттарының ашықтығын қамтамасыз етуге кеңсенің бастамасымен 57 мекеме Open Space үлгісінде және 69 формат кеңсемен 4 халықтық кеңсе тұрғындар үшін жұмыс атқаруда, дейді Түркістан адалдық алаңы жобалық кеңсесінің жетекшісі Асыл Алдаберген. Осы сыбайлас жемқорлық санатындағы қылмыстарға нөлдік төзбеушілікті қалыптастыру, деңгейін төмендетумен сыбайлас жемқорлық тәуекелдерін айқындаумен оның жолдарын кесу болып табылады. Ең басты мақсаты ол облыс халқына, жалпы тұрғындардың игілігі үшін сыбайлас жемқорлықты жою. Жоба аясында сыбайлас жемқорлық фактілері жиі кездесетін сот және құқық қорғау, мемлекеттік кірістер, сәулет, қала құрылысы және жер қатынастары, білім, денсаулық, әлеуметтік қамсыздандыру салаларына түбегейлі талдау және мониторинг жұмыстары жүйелі түрде жүргізілуде. Және ең басты біздің жұмысымыздың бағыты ретінде саналатын ол бірінші басшылардың жеке жауапкершіліктері болып табылады. Қазіргі таңда аудан қалаларда жобалық кеңсенің сенімді өкілдері, лекторлық топ, жұмысшы топ, эксперттік топ, еріктілер жалпы саны 24 адам талдау және бақылау жұмыстарына қатысуда. Кеңсенің негізгі мақсаттарында аталып өтілгендей, билік институттарының қоғамның сенімін арттыруға бағытталған бізде үлкен жоба адал көмек жобасы болып іске қосылған. Осы аз уақыт ішінде тұрғындарға тегін құқықтық кеңес беру, еріктілер ретінде тәжірибелі заңгерлер, қала, аудан, ауыл әкімдері мен мекеме басшылары толықтай тартылды. Осы жобаның онлайн форматтағы 278 тікелей эфиріне мекеме басшылары, әкімдер, ауыл әкімдері барлықтар түгелімен шығып, қаралымы 127 мыңнан асып отыр бүгінгі күні. Аталмыш жобаның маңыздылығын ескерген 16 қала мен аудан және 187 ауылдық әкімдіктер халық пен билік арасында ашықтық диалогта алаң құрып тікелей эфирде тұрғындар үшін маңызды ақпараттармен бөлісіп отыр. Кеңсе жанындағы маңызды жобаның бірі автомобиль жолдар мен көліктік бақылау саласындағы жолдарды салуға және жөндеуге бөлінген бюджет қаражатының тиімді жасалуын қадағалау мақсатындағы сапалы жол адалдық алаңы жобасы. Облыстағы 6 ауданда өткен жұмыс қорытындысы бойынша жалпы 17 кемшілік анықталып, бүгінде әкімдік пен мердігер компанияларға қалпына келтіру жұмыстарын жүргізу ұсынылған. Бұдан бөлек кеңсе мамандары еліміздегі пандемия салдарынан жарияланған карантин кезеңінде мониторингтік жұмыстар атқарды. Нәтижесінде 648 дәріхана мониторинг жұмыстарын жүргізіп, 23 дәріхананың дәрі-дәрмекті шектік бағадан асырып сатқандығы және 2 дәріхананың мемлекеттік лицензиясы жұмыс жасап келгендігі анықталып, тиісті мекемелерге шара қолдану үшін құжаттар жолданған. Облыс аумағында сонымен қатар билік институттарының қоғаммен сенімін арттыру кері байланысын орнату мақсатында сейф зон, қауіпсіз аймақтар қолданысқа еніп 83 ауылдық әкімдіктерде ауыл тұрғындарына тегін әрі кез келген уақытта қолжетімді тегін Wi-Fi, принтер, стационарлы телефон, сенім жәшіктері орнатылды. Жобалық кеңсенің осы салада жасалып жатқан жұмыстары тікелей ауыл тұрғындарының үлкен сенім деңгейін арттыруға байланысты болып тұр. Сонымен қатар қазір кеңсеміздің өте маңызды жобасы ретінде кәсіпкерлер мен инвесторлерге мемлекеттік қолдау шараларының бірі Protecting Business and Investment жобасы болып табылады. Жобаның мақсаты қолайлы инвестициялық ахуал жасау және бизнес пен инвесторларды мемлекеттік сүйемелдеуге алып, олардың инвестициялық қаражаттарын мемлекеттің кепілдігімен қорғауға алып жатырмыз. Жалпы сомасы 430 миллиард теңгеден асатын 25 ірі кәсіптік субъектімен келісім шартқа қол қойылған.
кәсіпкерлерден жалпы саны 32 өтініш келісім осы уақытқа өтініш шағымдар келіп түсті. Агенттік департаментмен келісіп бірлескен күш-жігермен оның толықтай 100%-ға қанағаттандырылды ол шағымдар. Жобалық кеңсе жас буынға дұрыс бағыт-бағдар беру және ертеңгі болашақ қазіргі жастардың қолында екендігін ескере отырып, жас ұрпақты адалдыққа тәрбиелеуге бағытталған жобаларды іске асыру болып табылады. Солардың бірі парасаттылық мектебі. Қожа Ахмет Яссауи атындағы Халықаралық Қазақ Түрік университетінде парасаттылық орталығы және колледждерде 59 парасаттылық мектептері ашылған, дейді мамандар. Мақсат Тоқсанбай, Мадид Жаппархан, Айға қоғамдық телеарнасының жаңалықтар қызметі.